Саламатсыздар ма окуучулар, 6-чы сынып математика китабынын 1304-чү эсебин чыгарайык. Тек бурчта параллель бийбет пичинде аквариумдун табан ауданы 4,2 дециметр квадрат. Онун бийиктиги 6 дециметр. Аквариумга куюлган суу көлөмүнүн ондогу суу баганы бийиктигине тәуелдүүлүгү 7-чи кестеде берилген дейт. Олай болса бизге кестедеги бос орунду толтуруңдар дейт. Экинчиси, аквариумдагы суу көлөмүнүн ондогу суу баганы тәуелдүүлүк формула менен жазыңдар. Эндиши жазайык. Биз жалпы көлөмдү калай жазабыз? Табан ауданы менен бийиктигин көбөйтөбүз, я? Эндиши көлөмүн табуу үчүн табан ауданы бизде 4,2 деп берилген. Көбөйтүү h бийиктиги. Ягъни биздин экинчиде табуу керек тәуелдүүлүк формуламыз осу. Энди биз осу формуланы пайдалана отуруп мына жерде кестени толтурабыз. Birinci sızıkına karayık 4 burçlarına 0, 1, 2, 3. Значит, мына жерде 3 бар. 4, 5, 3 деп жазыңыздар мына жерге. Келесі, мына жерде 3 деп айттым. Келесі енді мына жерді табу керек біз. 4-ті тапқай тұрғандықтан мен B4 деп жазайын. B4 деп жазайын. 4,2-ні көбейтеміз. H дегеніміз неше бізде? 4. Яғни 4-пен көбейтем деген сөз. 16, 10-8 болады. Келесіде мен мына 5-ті табу үшін B5 деп жазайын. 4,2-ні көбейтіп береміз H пенен. H бізде 5 деп берілген, иә? Көбейтетін болсам 21. Не осылай шығарамыз, ешқандай қиындығы жоқ. Егер есеп түсінікті болса, түсінікті болды деп комментария қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Және де алдағы есепті жоғалтып алмас үшін менің каналыма жазылып, қоңырау шалып қойыңыз.